Сәлем ағайын, эфирде Айбын әскери патриоттық бағдарламасы. Бүгін біз 50 жылдан астам тарихы бар ұлттық ұланға қарасты 66-36 әскери бөліміндеміз. Ассаламу алейкум. Айбын әскери патриоттық бағдарламасы. Қуаныштымын, тойлық қасында ба ма? Ұлттық ұлан жауынгерлері қылмыстық атқару жүйесінің 74 мекемесін күзетеді. 71 елді мекенде сот отырысына қызмет көрсетеді. Аталмыш жауынгерлік міндетті атқарушылардың бірі Астана қаласындағы 66-36 әскери бөлімі. Бөлімнің жеке құрамы Астана, Степногор, Атбасар қалалары мен Аршалы, Степногор кенттеріндегі түзеу мекемелерін күзетеді. Сондай-ақ 4 облыс аумағында 4 жоспарлы теміржол маршруттары бойынша айдауылдау қызметін атқарады. Олар екі рота бізде. Бірінші рота, бірінші атқыштар ротасы ол сарбаздардан құралған шақырылым бойынша әскери қызмет. Екінші атқыштар ротасы ол келісімшарт бойынша әскери қызметшілерден құралған. Ал қызметті атқару кезінде оларды сарбаз және келісімшарт бойынша әскери қызметші деп таңдамайды. Және де сотталушыларды, және де қамауға алынғандар олар әскери адам болуы мүмкін бұрынғы. Және де басқа да азаматтар болуы мүмкін. Сол тергеу изоляторларынан алып келіп сот залдарына аппарат, мысалы аудандық соттар бар, қалалық соттар бар, және де әскери соттар бар, одан жоғарғы соттар. Әртүрлі бағытта апарып қызметтерімізді атқарамыз. Сіздер Алматы Қостанай бағытында Қарсау қарауылына тағайындаласыздар. Тақырып: арнайы автокөліктің іс-қимыл кезіндегі істен шыққандағы сақшылардың іс-әрекеті. Рапшик Ахмет. Мен. Саптан шығыңыз. Хоп болады. Қарауыл бақсысының көмекшісі. Мен. Саптан шығыңыз. Бұл. Бірінші бекет сақшысы. Қаруыңызды көмекшіге беріп, бірінші бекет орнын қабылдаңыз. Жауынгерлер өздеріне жүктелген міндетті мінсіз атқару үшін үздіксіз дайындық жұмыстарын ұйымдастырады. Айдауыл маршруттары бойынша қарауыл бастығы тәулігіне 2 сағаттық дәріс өткізеді. Мәселен, қазір сотталған азаматты түзеу мекемесінен вокзалға дейін машинамен жеткізу, одан әрі пойызбен алып жүрудің жаднамалық ережесі екшеліп, тәртібі тәптіштелуде. Мұнда әрбір сарбаздың іс қимылына жете мән беріледі. Өйткені қылмыскерді күзету асқан сақтық пен жауапкершілікті талап етеді. Дайындық кесте бойынша жоспарлы қарауыл қызметке кірісер алдында бір күн бұрын өтеді. Артынша әр сарбаздан емтихан алынады. Кімде-кім өзінің жеке міндетіне қатысты сұрақтарға толыққанды жауап бере алмаса, ол адам айдауыл қызметіне жіберілмейді. Айдауылға негізінен келісімшарт қызметкерлер тағайындалады. Оның өзінде 6 ай арнайы дәріс алып, психологиялық тренингтер мен емтиханнан өткендері. Сарбаздар қарауыл қызметіне кіріспес бұрын осында оқу жаттығу дайындығынан өтеді. Мәселен, өздеріңіз көріп отқандай, сарбаздар түзеу мекемесіне қашып бара жатқан сотталушыны құрықтау іс-әрекетін орындап жатыр.
ауылға шығу әр жолы атқарылатын міндетті шыр жаңа пысықтаудан басталады. Сарбаздар қаруларын сайлап, командирдің қарауынан өткізеді. Одан соң 40 минут ішінде қарауыл бекетін қабылдап алып, 3 сағаттық кезекшілікке кіріседі. Түзеу мекемесін қарауылдайтын жауынгердің айнымас серігі қызметтік иттер. Қызметтегі иттердің шеберлігін сынап көрек деп едік. Бірақ өкінішке қарай бұл бақыт бізге бұйырған жоқ. Нұсқаушылардың айтуы бойынша негізгі иттер қарауыл қызметінде екен. Кім біліпті, нұсқаушының көңіл-күйі жоқ сияқты. Бөлім жауынгерлері физикалық жаттығуға жете көңіл бөледі. 3 шақырымға жүгіру күн тәртібіндегі міндет. Турникке тартылудан да жан салмайды алдарына. Сонымен қатар спорттық ойындардан өтетін әскерилер арасындағы жарыстарда үздіктер қатарынан көрініп жүр. Әскери бөлімдегі қызметкерлердің әлеуметтік жағдайы да жыл сайын жақсарып келеді. Ерім деп елі ескеріп жатса, ерлік етер ерлер де табылады. Қайратты оғландардың ойын жетілдіріп, бойын рухтандыру ісі де жолға қойылған. Қызметтен бос уақытта осындай іс-шараларға дайындалып жатыр. Бұл іс-шараға ардагерлерді, соғыс ардагерлерін және ұлттық ұлан ардагерлерін шақырып, осындай концерттік іс-шара қоюға дайындалып жатырмыз. Жыл сайын айдауыл міндетіне 5000-нан астам қарауыл жасақталады. Оның ішінде төтенше жағдайларда жанқиярлық ерлік танытқан жауынгерлер жетерлік. Жауынгерлік қызмет қалай өтті? Жауынгерлік қызметімізді жақсы атқарып келдік, ойдағыдай болды, ешқандай оқыс оқиғалар болған жоқ. Бәрекелді. Жігіттер, біздің редакцияға келіп түскен хаттар бар, соны сіздерге табыс етуге рұқсат етіңдер. Және де осы сәтті қолдана отырып, үйдегі ата-анаңа, туыс-туғандарына сәлем жолдасыңдар ол. Ерсін балам, сені келе жатқан отан қорғаушылар күнімен құттықтаймыз. Алға қойған мақсаттарын орындалып, тек биік шыңдардан көріне бер. Саған ел тыныштығын күзету сеніп тапсырылған. Сондықтан ар алдында берген антыңа берік бол. Сәлем мен атанан және ет жақындар. Құрметті әке ана, сіздердің жіберген хаттарыңызды қабыл алдым. Менің қалым жақсы, отан алдындағы борышымды өткеріп жатырмын. Енді сіздерге айтарым, мен арғарай келісімшарт бойынша әскерге қалғым келеді. Отан алдындағы борышымды өткерген маған ұнайды. Және мен кейін елінің болашағын қорғайтын, және елін қорғайтын сарбаз болғым келеді.
Sizlerge Salim Arnayı Apsal 36 Eskiri Bölümünün Astana Qalası Ефрейтор Қалым Ферсин Әсетұлы. Айналайын Әсет балам. Төрімізге келген төл мерекеңмен шын жүректен құттықтаймыз. Болашақта Батыр Баукеңдей мықты командир болуыңды тілейміз. Әрі сенің болашағыңа зор үмітпен қараймыз. Бауырларың сені мақтан етеді. Саған қарап бой түзеп өсіп жатыр. Сағынышты сәлеммен атадан, қарындасың және туған туыстарың. Мен Қатардағы жауынгер Хамренов Асет Асылбекұлы. Қазіргі уақытта Астана қаласы 66-36 әскери бөлімінде өзімнің әскери борышымды атқарып жүрмін. Осы сәтті пайдалана отыра Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласындағы әкешіме, анашыма және де қарындасыма, туған достарыма жалынды сәлемді жолдаймын. Сондай-ақ барлық қазақстандықтарды және де ардагер аталарымызды ұлы жеңістің 70 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Мереке құлыным, азаматтық борышыңды ойдағыдай атқарып жатырсың ба? Сені және барша отан қорғаушыларды төл мерекелеріңмен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміздің өркендеуі жолында өз үлестеріңді қоса беріңдер. Тәуелсіздігіміздің тірегі өздеріңсіңдер. Сендерге ел сенім артып отыр. Ізгі ниетпен атанан және тумаларың. Мен Қатардағы жауынгер Қырғызбаев Мереке Жамбылұлы Тараз қаласынан. Мен осы Астана қаласындағы 66-36 ұлттық әскери бөлімде отан алдындағы борышымды өткерудемін. Мама, папа, мені еш уайымдамаңыздар. Осы бір жылдық мерзімдік шарттағы әскери қызметім біткеннен кейін осында келісімшарт бойынша қызметке қалуды жоспарлап отырмын. Сіздерге сәлем жолдаймын. Әрдайым сіздердің сенімдеріңізді ақтауға тырысамын. Үйдегі туысқан бауырларыма, заңғарға, аяулымға және береке ініме бәріне сәлем жолдаймын. Менде бәрі жақсы. Айдар Боранбаев 1926 жылы 10 мамырда дүниеге келген. Қостанай облысы Амангелді ауылының тумасы. Екінші дүниежүзілік соғыс басталғанда әлі буыны бекмеген бозбалай. Намысты жігіт 1944 жылы жасын ұлғайтып жаздырып, 17-сінде өз еркімен майдан даласына аттанады. Әуелі Челябіде алғашқы әскери дайындықтан өтіп, артынша Беларус даласындағы шайқасқа аяқ басады. Екінші Беларус майданы деп аталады. Оның командирші маршал Советский Союз Рокоссовский, яғни екінші армия генералы батып, үшінші Сивашка Штетинский дивизия деген дивизияға қатысты. Бұл өзі гвардия дивизиясы, бұл ерте кезде кеше гражданский соғыста, азамат соғысында Азов теңізінің Сиваш деген бұғазын басып өткен екен. Сондықтан да сол дивизияға сол Сивашқа атақ берген екен. Енді біз немістің Штетин деген қаласын босаттық, неміс фашистердің соң Штетин болды. Сонда 26-я Сивашская гвардейская дивизия деп аталады. Ол Беларус жерінде өткен ұрыстарға қатысты. Еуропаның бірқатар қалаларын фашистерден азат етуде ерен ерлігімен көзге түскен. Менің бірінші рет үлкен соғысқа қатысқаным бұл Одер өзенін өту. Одер өзеніне жақындап келген уақытта қап-қара қара тұтын, екі жақта бомбалап жатыр. Жақындай алмайсың. Жасаған көпір ол пантан мост дейді екен. Екі қайықты бір-біріне түйістіріп, үстіне тақта қаққан, содан өтіп жатыр. Оның ішінде танкі де бар, оның ішінде самоход орудие бар, оның ішінде жегілген жай көліктер де бар. Соның арасымен немесе жүзіп барып шығу керек ар жағында. Оның өзін бұзып жаңағы бірнеше рет бомбалайды. Өтіп бара жатқанда ар жақ бетіне шығып, мені біреу тартып қалды аяғымды. Акупқа құлап түстім. Қарасам бір старший лейтенант орыс. Еще молодой человек, не знаешь? А снаряд келатыр ғой. Нет, снаряд келатыр ғой. Ол снарядтың дауысын ұрлатып білмейміз. Сол снаряд сол жауында тұрған, жегіл тұрған ат арбаның ортадан түсіп, ат арбаның екі аяғы кейін қарай кетті, алды арбаң қарай кетті.
Мінайдар ата Балтық теңізі жағалауындағы Ростов деген порттық алаңы жаудан азат етушілер сапында болған. Порт арқылы ағылшын жеріне өтпекші болған фашистерді қолға түсіріп, тұтқындап отырған. 1945 жылдың 8 мамырында маршал Рокоссовский бастаған армия жауынгерлері сол жерде жеңіс күнін қарсы алады. Соғыс бітті, соғыс біткені қуандық, жаңа жыладық. Қонған себебіміз талай жыл, 5 жылдан бері біздің ісіміз әділіз, біз жеңеміз деген ұранмен соғысқан біздер. Совет елінің азаматтары соғысы аяқталды. Мінайдар Боранбаев өз дивизиясының жүйке жүйесі. Олай дейтініміз, ол бірінші санаттағы радист байланысшы болды. Соғыс аяқталғанша Мінайдар сарбаз аға сержант шеніне дейін өседі. Қырғын аяқталған соң оларды Кавказ әскери округіне жібереді. Сол жақта 5 жылдай қызмет етеді. Әрекет үлкен ғой. Мына бұл соғысты 70 жылдай неге тойлай береді? 70 жылдай тойлайтын себебі бұл соғыс әрең жеңіске жеткізген соғыс. Бұл соғыс бірінші кеңес уақытының адамдарының патриоттық отан сүйу бар шығар. Екінші адамның көптігінен болып оны жасырады айтып. Жеті бала өсіріп, немере шөберенің қызығына бөленіп отырған ақсақал, Арқалық қаласының құрметті азаматы. Нағыз ер, 90-ға қараған қарияның болашақ ұрпақ қамшын жасаған қарекеті еш ұмытылмақ емес. Елі ерін құрметтей, қадір тұтады. Айналайын қалқаларым, сендер қазір біздің Қазақстанның ең көрікті жақсы оқу орнында оқысыңдар. Сендер біздің келешектегі генералсыңдар. Біздің келешектегі баршасыңдар. Сондықтан да оқуды жақсы оқыңдар. Сендерге өте жақсы оқып, келешекте бақытты болып, елімізді қорғауда үлкен үлес қосады деп сенемін. Сау болыңдар айналайын. Себебі жаңа мен өзім бірге барған қатарым 500 адам барған уақыт апрель айынан келесі май айына дейін 38 адам қалған екенбіз. Одан кеткен 28 ақ қалдық. Сол 28-ден қазір біреу жоқ. Халқымыз үй берді, ел қатарына санады. Сондықтан мен неге бақытты емеспін деймін. Мен бақыттымын. Соғыста ешқандай жақсылық күтпеу керек. Соғыс болмасын. Соғыс болмаған дұрыс. Ынтымақтастық ұйымы елдері қарулы күштерінің арнайы мақсаттағы бөлімшелері таулы аймақтарда бірлесіп жаттықты. Тұңғыш рет Қырғыз Республикасының Шу облысына қарасты Шамси шатқалында өткен шараға ұйымға мүше мемлекеттерден 100-ден аса әскери қызметші және саны 30 бірлікті құрайтын әскери техника қатысты. Жаттығу барысында олар биік тауларға арналған жабдықтардың жаңа үлгілерімен танысып, сол құрылғылардың көмегімен 300-де тікұшақтан ғимаратқа кіру кезінде ұрыс жүргізу әдістемесін бекітті. Сонымен қатар оқу-жаттығу орталығының шутхаусында арнайы мақсаттағы Шаян бригадасының әскери қызметшілері арнайы мақсаттағы топтарды жылжыту тәртібі, жарақаттанғандарды алып шығу, алғашқы көмек көрсету және бекітулі кеңістікте ұрыс жүргізу жайын пысықтады.
Шаян бригадасының оқу-жаттығу полигонында әскери қызметшілер терроризмге қарсы бірнеше жаттығулардың, оның ішінде ғимарат ішіндегі қарсыласты қамауға алу, жарылғыш зарядты қою, оқ атуды қолдау тобы құрамында іс-қимыл жасау, шабуыл және қамтамасыз ету бойынша даярлық курсынан өтті. Бұдан өзге ұлтаралық топтар құрамында олар заңсыз қаруланғандардың автокөлікке жасаған шабуылы кезіндегі іс-қимыл алгоритмін талқылады. Созылған оқу-жаттығу барысында арнайы мақсаттағы бөлім жауынгерлері шеберліктерін бір қайыра шыңдады. Жаттығулардың аяқталу рәсімінде арнайы бөлімшелердің командирлері мен үздік жауынгерлері ұйымға қатысушы елдердің ведомстволық наградаларымен марапатталды. Әскери тулыға Қазақстанда 2014 жылдан бері қолға алынған бұл өндірістің жемісін көрер күн туды. Өнеркәсіптің жұмыс қарқыны күн санап күшейіп келеді. Өйткені өнімге деген сұраныс артуда. Өнім өтімділігінің сыры сапасында. Қарудың әр түрімен оқ жаудырып, тәжірибеден өткен әскери бас киімнің мықтылығы көпшілікті таңғалдырды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған әскери парадта қарулы күштердің үш легі осы дулығаларды киіп шықпақ. Қаз армыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылына 40 мың бірлік дулыға шығаруға қауқарлы. Мұнда әзірге 52 адам жұмыс істейді. Бүгінгі күні еңбек күшін арттыру көзделіп отыр. Себебі сұраныс күн санап артуда. Қазіргі уақытта Өзбекстанмен келіссөздер жүруде және дулығаны сынақтан өткізу мерзімі бекітілді. Күні кеше Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясының тапсырысы бойынша ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған әскери шеруге арнайы дулығалар дайындады. Қазақ қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев анықтап бергендей, армияның басты тапсырмасы әскерлердің сапасы мен тиімділігін арттыру. Сол себепті де Қазақстан әскері жаңа қару-жарақ пен әскери техника жүйелерімен қамтамасыз етіліп, қазіргі заманға сай жауынгерлік қимылдар жүргізуге бейімделген білікті мамандармен толығуын жалғастыра бермек. Оқ өтпейтін дулыға да осы жолдағы қарыштық адамдардың бірі. Батыр деме батырды шеп құрған дауға батпаса, төре деме төрені елтілегін таппаса. Келесі аптада жүзіскенше, ерлеріміз серге емес, ерге үйір болсын.